1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күніне орай ашық тәрбие сағатымызды бірге өтетін боламыз. Мақсаты – өзге халықтарда бұл мерекенің тойлану үрдісімен таныстыру, жастарға халық бірлігінің маңызын түсіндіру және олардың бойында ынтымақтастық, татулық, отансүйгіштік пен еліне деген құрмет сезімдерін қалыптастыру. Алдымен бұл мейрамның өзге мемлекеттерде тойлану үрдісіне тоқталатын боламыз. Алғаш айтулы мейрамды 1890 жылы Аустро-Мажарстан, Бельгия, Алмания, Дания, Испания және Италия секілді мемлекеттерде атап өткен. Қазіргі таңда 1 мамыр мерекесін әртүрлі мазмұнда әлемнің 66 мемлекетінде тойлайды екен. Мысалы, ТМД елдері ішінде Ресей мен Молдавия бұл мейрамда қатарынан 5 күн демалады, ал Әзербайжан, Грузия, Түркменстан және Өзбекстанда 1 мамыр жұмыс күні. Бірақ өзбек, түркмен жұрты бұл күні ұлттық тағам дайындап, өзбекше, түркменше тойлайды. Украинада 1 мамыр күні халық алаңда мереке ұйымдастырып, орманда серуен құрып, кәуап дайындайды. Оңтүстік Африка Республикасында халықтық өнер туындыларының көрмесін ұйымдастырып, төмен бағамен жалпы халыққа арналған бұйымдар сатылады. Ал америкалықтар болса, мейрам екен демейді, жұмыс істейді. Британияда 1 мамыр демалыс күні болып жарияланған. 1977 жылы лейбористер билік басында болғанда, бұл күн мемлекеттік мейрам ретінде аталып өтетін. Жалпы Еуропаның көпшілік елдері бұл күнді атап өтуге соншалықты ықыласты емес. Бірлігі жарасқан Қазақстанда 130-дан астам ұлт өкілдері өмір сүреді. Ал біз бұл мерекені қалай тойлаймыз? Елімізде әрбір ұлт пен ұлыс өкілдерінің салт-дәстүрін жаңғыртып, мәдениеті мен әдебиетін дамытуға үнемі қамқорлық көрсетіп келеді. Өзара түсіністік, ұстамдылық, түрлі ұлт өкілдерінің рухани және мәдени құндылықтарына құрметпен қарау әдебі де қалыптасқан. Салиқалы саясаты бар қазақ елі қазіргі таңда қабырғалы, пікіріне халықаралық қоғамдастық өкілдері құлақ асатын беделді мемлекетке айналды. Ұлттар арасындағы бірлік